Салам алейкум, сыйлы телеқараушылар. Эфирде Қарашай кеш үкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң хабарлар. Юртымызды аталықты сақлаушылар фондының жетекшісі Анна Цивилева йоқлады. Кері Осетия Алания Республикасында озған Прокавказ деп аталған халқылар арам медиа форумында республикамыздың баспа амалары кең көрсетілді. Белгілі ноғай язушысы, инфольклоршысы Тахир Ахманбетовтың бірден екі кітабы шықты. Діне өлдерді юртымызды аталықты сақлаушылар фондының жетекшісі Анна Цивилева йоқлады. Қарашай Шекеш Республикадың басшысы Рашид Темрезов панелоста ол біздің регионда СВО қатынасушыларының демеулі бойынша құлыққа икон баға берді. Сондай болып Анна Цивилева Черкес қаласында орналасқан емлеу реабилитациялау орталығын йоқлады. Бұл отанда СВО-дың әскершілері психологиялық, социалдық, медицина демеуді тегін өтпеге боладылар. Аталықты сақлаушылар фондтың етекшісі Анна Цивилевады Черкес қаладың емлеу реабилитациялау орталығының бас врашы Борис Битемрезов қошылап алды. Айтпаға бұ емлеу отанында СВО-дың әскершілеріне саварту емлену бойынша игі әлдер түзілген. Санаторлы кепті ұйғынланған корпуста орғанларға тиесілі қарау түзілінген. Айтпаға бұ медициналық отанда республикамыздың бары яшаушылары саулықларын түзетпе боладылар. Баслапқы заманда бұ корпус ковид маразыман ауырғанларды реабилитациялауға деп ашылған еді. Арбір ауырғанға мұнда комплекслі қарау беріледі. Мұнда бек көп түрлі тренажерлар бар. Сіз больницаға қайдай маразман түстіңіз? Инсульт соққанан соң. Алдына Сетия барып емлені таныдым. Өзіміздікі көтереді игі екен. На туда приехал, хвалил ихние. Ну там все есть, у них и роботы, и все. А когда уже здесь увидел, все у нас точно такие же. Емлеу орталықта талықты сақлаушылар фондтың ең бас есабын яшауға ендіреділер. Мұнда СФО әскершілері бары медициналық, социал-реабилитационлық, психологиялық, санаторлық, дарман яқтан бары демеулерді тавадылар. Әскершілердің саулықларын емлеу саварту бойынша айрым программалар түзілген. Сұлып болса, емлеу реабилитациялау орталықтың бары врачларында да бар. В общем-то, я вижу, что это настоящая база для того, чтобы ветераны специальной военной операции здесь проходили реабилитацию, восстанавливали утраченные функции, и это очень важно и востребовано. Сейчас разговаривали с руководителем данного центра, и вопрос встает в том, что необходимо подготовить специалистов, именно реабилитологов, потому что в прошлом, конечно же, таких специалистов, во-первых, их не было необходимости в таком количестве иметь, а во-вторых, их просто сейчас не существует на данный момент. Поэтому важно подготовить как раз программы, обучающие реабилитологов, для того, чтобы они заходили и грамотно использовали то оборудование, те ресурсы, которые в данном реабилитационном центре уже имеются. Дұрыслайда емлеу реабилитациялау орталықта комплекслі қарау тиісілі әлді берледі. Бұ отан айрым спецоперацияда қатнаса таған әскершілердің саулықларын көтеруге игі медициналық отан, деді Анна Цивилева. Рабеткокова Альбина Ламкова, соң хабарлар. Озған жұма күн Ноғай халқының мәдениетіне икон йойма келді. Дүниядан Россия Федерациясының педагогикалық әрекетінің ветераны, Качердің сыйлы мәдениет құлықшысы, Россия Федерациясының жазушылар союзының ағзасы Исмайылдың қызы Рима дүниядан кетті. Оның яшау жолы әрекеті ақында Рабиат Кокова ескереді. Яратушылық, шайырлық, ершылық әрекеті Рима Утемисовадың атын халқ арасында белгілі еткен. Бізім республикамызда оның тысында бұй арқылда қасиеті бойынша таң, өнерімен бейіклікке еткен қысқа яқылыды таным айтан сүймейтаған адем йоқ болар еді. Исмайылдың қызы Рима Утемисова насыплі яшауды яшаған. Ол журналист, язушы, шайыр, ерші, ерау, насып тапқан қысқа яқылы ана болған.
Кайсы тармақта сілесе де ол юрек елуын яндаға демлерден қызғанмаған. Врашлар дарманман емлей болса, Рима бізді өз ерларман емлей таған еді дейді Қараша Шеркеш Республикадың халқ енінің депутаты Муратхан Михайлович. Әлбетті бүгін әлі әдімлер оның көтірісін сезвейділер оның еткен құлғын мүлетіне, халқына, біздің республикаға. Неге десін ол республикамызды көп ерлерді көрістіп ерген, ерларымызды біздің әдімлерге яйып ерген, біздің сөзлерімізді, бұрынғы затларды, олар не айтсаң пропагандист болып ерген біздің затларымызды. Оны көтірісті әдім сау заманда, ерген заманда әлбетті біреуді оны үйтіп сезвейді. Әлбетті сона дейзат болады, міне әдем өлгөнен соң көтерізатты есінге түсіріп қарасаң, со әдем көп зат еткенін білесін халқына, мүлетке, бізім икон Россияға да үйтіп ойлансаң. Неге десің, со икон су, икон қованымыз бізім кішкей-кішкей сулардан қосылып икон қован болады. Вот сөйтіп айтсаң, соға келістіріп. Сона дей, міне бізім Рима Исмаиловна дей, оның ян досы Магомед дей, оның балалары, олар сона дей ансамбл еткен еділер, со айеллердің ансамблін тандыр деп. Біз она дей затты көрсек, со зат көтір заманда болып тұратан дей көреміз. И біреу даж айта тамбурлар, еткендер ерлайдылар, өзлер үшін ерласалар деп, она дей сөзді болма болақ бізім халқтың арасында. Мен айтқым келеді әдімдерге. Үйтіп айтпаға тыныш, етпеге қиын. Шыққан заманда әдімдердің алдына ару сөзді де айтып білмей керек. Ерлатты ару ерлама керек. Оның даусы да болма керек. Аңы да ярасық болма керек. Со аңман сөзі келісіп, әдімдердің жүрегіне жетпей керек. От ен сона дей құлықты олар етіп жүргендер. Олардың ерлары әдемнің жүрегіне еткен, тамырына еткен. Оларда көп ерлары бар. Міне, мен Рима Исмайлына кеткен әлбетті дүйтіп заманда бойын ек, мына кінегесі Елінчіктің бойында деген шыққан соңғы кінегеге, міне тешкеріп оқыған заманда бүгі күн немен етілінген нау, манемен. Міне көп ерлар кетік, кетсе де міне ясияуқа қайтаман. Енді сол мына книге әр бір адамның үстелінде болма керек. Яшауының 40 жылын Исмаилдың қызы Рима Утемисова педагогикалық іске бағыслаған. 18 жыл басланғыш класслардың оқытушысы, 5 жыл тәрбиелау бойынша директордың орынбасары, 12 жыл Адилхалк ауылының, 2 жыл Еркен Юрт орта мектептің директоры болып әрекетін бардырған. Енді сол ұзақтағы жылдардың бойында яратушылықта әдебиет, журналистика, саз өнері қысқайықлының яшауының айырылғысыз кесегі болдылар. Рима Утемисова Россия Федерациясының педагогикалық әрекетінің ветераны, Россия Федерациясының ортақ білімлендіруінің сыйлық ұлықшысы, Россия Федерациясының журналистлер союзының ағзасы, Қараша Шеркеш Республикадың сыйлы мәдениет ұлықшысы. Бек әру адамды ұйдық деп білемін, бек зегенділі, бек әлемет әру. Поэтесса да, писатель болсын, книга язған болсын, көтір жақтан да әруеті тәнеді көтір жақты да. Оннан басқа затта көшірі тәнеді. Ноғай тілді орысқа, орыс тілді ноғайға, онда көшіріп білмей керек светочка, потому что о ер, например, ерлайды адам дия, арбір ноткаға юрегін салып, көтірі қайтып айтайым, юрегін тереніне кіргізіп, ені сөйтіп көшіре таныды. Ер болсын, не болсын. Даже Пушкиннің несінде неткен ол перевозит еткен. Манесін жоймай көшіре таныды. Көшіргенде онда білмей керек, ұсталық керек. Книгалары десең, сондай ятлаулары десең, сондай соғадыр бала қолынан шыққан, әдебиетте да істеген. Көп ару істеген затларын қалдырып кетті. Өкінішке бүгінгі күнде бізге ноғай құры, біздің ноғай мүлет кету, орыс мүлетлерге де көтірі республикада яшаған адамлардың үйрегіне бек тиген. Біз ару адамды өйттіқ. Ол сүйтіп болды ашын. Яшау сүйтіп барады, света. Менің үйрегім бек қиланады. Таң адам еді.
қайтпайтайын мен сізге, бір зат етек болса, со ауырсада нетседі барып, көтір со зат етпей қоймай тәне дейді. Сүйрілсе де бара тәне дейді. Өзін адамын ноғайларды айттырма, күресіп, айттырды. Рима Утемисовадай алал адемі болған халқ, насыплі халқ. Мұндай егіт адемлеріміз ақында ер-ерламаға, таварықлар түзбеге, кітаплар язваған боляқ. Ару адемеді. Адам, көтіресінде емсақ сөйлейді ән адемеді. Көтіресінде аруын айтқысы келеді ән адемеді. Үйінде оның қай заманда да бар зиапет, ас-су, қай заманда да. Көтірі қонақлар Дагестанна оның қонақлар кемесе, Астрахана оның қонақлар кемесе, писателер кемесе. Мен есімде қаған бір Суын Капаев, тады бір бөлер бар едім, қаман Келдіхан Күмратова. Ошым сон өтіпті бір расқыман орын үйінде. Оның үйінің қонақлар үзілмейтен еді. Студенткалар келіп тұратан еді, онда оқитаңызлар. Сонда яшайтан еділер онда. Сонда бек қонақ бай еді. Ас су көтірі үстелінде, көтірі заманда. Міне біз яңылардан бардық оны. 45-45 лет. Мұратқа Михайлы үшпен бірге барған ем, бір нелерді барған еді. Сол заманда да мен кеткім келмейді, мында қайда ару деп айтқан заманда мен есім көтір адамдарды ашық деп. Міне арасы көп кешке жоқ анализат болды. Рима Утемисовадың естелігіне бағысланған толы беруді бүгін кешке эфирде қарамаға боласыз. Рабет Кокова, Алих Малхожев, соңғы хабарлар. Қарашай Шекеш Республикасының кітап баспасының басшысы Роза Бойынсузовадың М-коллективтің арымас әрекетлігі арқалы соңғы заманларда үртіміздің мүллет тілдерінде көплігін ярқын М-естеліклі кітаплар баспаланғанлар. Сонымын біргесіне кітап баспасының басшысы Роза Бадиновна яңларда Керуасетия Алания Республикасында «Прокавказ» деген атпан озған медиа тармағының форумында қатынасып, республикамыздың баспамаларын жоғары сыйман айттырған. Толы білдіру алдыда беруде. Сөйлегі заманда ямалшылықтың яшауында интернет сетлерімен біргесіне баспа амалылары да айырым манел орынды тұтадылар десем, яңылыс болмаз. Бүгінлерде де адамдар кітапларды, газеталарды, М-журналларды икон авасылықпан оқидылар. Неге десең, мүллет тілдерінде баспалантаған пайдалы білдірулердің көбісін интернет сетлерінен таппасқа боладылар. Бұл үйінелісті Қарашай Шакеш Республикалық кітап баспасы мүллет тілдерінің М-адабиятларын үрлендіруге, авторларды демеулеуге икон қосымын етеді. Түнеулерді яңышқан кітаплар, үртімізді қайдай газеталар, М-журналар ақында толы білдірулер мен Роза Бойынсузова, Керу Асетия Алания Республикасында озған Халқылар ара медиа форумның қатнасушыларында таныстырған. Екі күннің бойында Керу Асетия Алания Республикасында «Прокавказ» деп аталған Халқылар ара медиа форумы озған. Оның құлығында тек Керу Кавказ федералық округынан туыл Москва қаласынан, Белорусиядан, Армениядан, Құбыла Асетиядан 500-ге жуық елші ортақшылық еткен. Сол форумды Осетия Республикасының басшысы Сергей Меняйлы да жоқлаған. Көлемлік білдіру амалларының выставка экспозицияларында республикамыздың кітап баспасының басшысы Роза Бойынсузова қатынасып, мүллет тілдерінде шығатан газеталарды, балалар журналларын кең көрсеткен, олар ақында тиісті хабарлаған. Соның санында Ноғай Дауысы республикалық газетасы балалар үшін шығатан Мәметеке Адабиат суретлеу журналы ақында да медиафорумды кең көрсеткен. В прошлом году вы все в курсе, какие книги издавались. Да, это издавались книги на 5 языках народов Карачаево-Черкесии. И книги очень полюбились нашим читателям. Авторы были достойные, очень достойно представлены. Ну, прошлый год уже остался в прошлом. Если говорить об этом, о текущем годе, то темплан был увеличен в 3 раза, и в этом году уже нами издано 13 книг. Вот. Здесь, если брать по национальностям, на русском языке у нас вышло, такие авторы вышли, как Михайлова, Браткова и Кореневский. Это были книги на русском языке. Оля Михайлова – это роман, 2 романа. У Братковой был очерк об отце, о герое соцтруда. И книга Кореневского включала хронику войны на Северном Кавказе.
80-летию вот, обороны Кавказа, в этом году 80 лет, эта книга нами была издана. И очень было почетно ее делать, потому что эта дата круглая. Про Кавказ медиафорумы журналистлер и блогерлер, пиар-специалистлер үшін білімнедіру майданына айланған еді. Ол түрлі региондардан иылған көплеген яратушылық ұсталарының жүректерін біріктірген. Оның басмырады сөзсізді солықпан белісу, медиаларды сөйлегі заманның талапларына келісілету, медиа білдірулер тармағының журналистлер үшін кеспілік өсуге амылларды түзу болады. Асан Найманов, Олег Малхожев, соң хабарлар. Яңларда зегенлі нұғы язушысы, фольклоршысы Тахир Ахманбетовтың «Сенім, юрек ярығы, М2 сөз» деп аталған яң кітаплары дүния көрділер. Язушының бажарған әрекеті ақында толы білдіру алдыда беруде. Ноғай әдебиетіміз Аллаққа шүкір өзінің зегенлі шешен тілді язушыларымен айлақ бай. Солардың бірісі өз өмірін ем яшауын халқ ауызлама яратушылығын еюға, ем баспалауға бағыслаған язушымыз Тахир Ахманбетовта болады. Язушы болу ол адемнің халқ алдында икон яуаплықты талаптайтан қиын, ама адем янын байытқан айлақ пайдалы іс. Міне сондай сайлауды еткен Дагестан Республикасының Ноғай районының орталығы Тереклі мектеп ауылынан зеген язушы Тахир Ажакаевич Ахманбетов. Баленші йылдардың бойында бай тарихы, игі әдетлері болған халқымыздың тіл байлығын еумен белсенді қарылып келеді. Биылдың 11-ші сары тамызында Тахир Ахманбетов өзінің 70 йылдық мерекесін белгілейік. Мерекелі йылында язушыдың артыларынан екі кітабы оқушыларды сүйіндіріп баспадан шықты. Қысқасынан айтқанда сосы әдем шынтасы манда халқ яшауын саулай жүрегімен сүйетіған. Туған тілінің ем әдебиетінің өрленуіне мінезлі қосымын кіргізетін адам. Иніндегі бай сұлыбы мен ол яз әлімдермен, язушылармен, ем журналистермен де бөлісіеді. Сондай болып тіліміздің байлық асабалығымен кішкей балаларды да юық таныстырады. Биыл менде екі кітап дүния ярығына енді. Бірінші кітапты мен «Сенім, юрек ярығы» деп атағанмын. Онда кірген ной халқының әдебімен байланысты тақпақлар. Кіріс сөзіне мен яздым «Әдептің тынысы» деп. Оны оқымағы боладылар, оны ашық етіп еттім. Несен бізде халықта өзін балаларды үйреткен жақшылыққа, яманнан жирен, игіден үйрен деп. Ноғайда айтылады, әлімдердің айтқанын аңла, әл әдетіне алалық сақла деп. Ақыл алсаң елден, сөзді аңларсың түптен. Мен сондай затлар мында кіргендер. Несін ноғайлар өзін балаларын игі көрім көрсетек болып, өзін игі әдетлерін сақласын деп, сондай затлар дүния еріне ендіргендер. Біздің атайлар балаларды игі елға түскен сүйгенділер. Мысалы бас деп, олар не істі көреткен? Бізде үш сөз бар. Шешен, сыншылық, шеберлік деп. Екі адам сөйлесе, біреу-біреуді сынайды. Сондайда оның сынағанын аңлап, ол оғы сонда яғап береді, түйін шешіп. Оғы шешен дейді, шешенлік болмай арек. Сөйлей атырын соруы беретін адамды, сыншылық болмай арек. Сонсын оғы қарай, дұрыс яғап берді мекен. О, не ұшыма бұндай соруы берді, не те берді. Ем соны тиесі яғап береді, көзінің қарашығына қарайды, қаяқ қарып кетті, онда кетті ме, разым оны яғам. Ин ойда 10 бармағы бар әр адамды. Сон 10 кеспе болмай арек. Ной өзін әйелін сақлаған дейді. Аштан өлтірмес үшін деп. Міне, ісо ноғайларда міне өзінің әдеппен байланысты затларды олар ерек жүрмейділер. Түз жолмен жүргенділер, есіне сақланғанлар, несіл-несілге бергенділер. Ұясында көрген ұшқаны соны етер деп. Міне соны мен жинадым да бұл жиынтыққа кіргіздім. Екінші кезегінде мұнда кірген біздің сегізділер. Оды ноғай халқы аузына яратушылығынан алынған. Әуелде бі ноғайлар қазақылыққа кетеді таңын. Ну, о заманды қазақылыққа кетеді таңында олар үйленек болады, мал сатып алма, ақша ияқ болады, еді мал жинаяқ болады. Сон үшін сөйтіп кеткендер, я біреулер өзін сынаяқ болып кетеді. Со заманда онда қазақылық деген зат, со қазақылықта жүрген әскершілік дейзатлар. Сондан олар өзін жаратушылығын жырлар тудырғандар.
оған олар қазақ ерлерді байтаттан. А бүгінлерді біздің ой қалыпты, өзің яшауында шешілмен түйінілі сорулар бар. Сомын байланыслы затлар шо сегізлікте көрінеді. Оққан әдем аңылар, не үшін дүния ярына ой қалыпта сегізліклер тудырған. Мені онысын мен дәрі тағыда бұл екінші кенем шықты, екі сөзді. А не уж мимо не идти, пик звезды, а та он меня се, мда кскакса хабарлар григендлер, орша миниатюрлар дидим, бизе кскак хабарлар, минде онун бас герои, о гиманды халты гимандратан, мисал ик звезды тан о мнауди меня майтладим, тинглер диладим, гиман касинда, олар берде о заманда кайнанасин яманаптрадлар. А бы ундеми тарада. Ундеми тарада, но лорд, синит ундеми, синит аузна шпейсинг дин. Ой, это мен илюнгенде, кайнанам тик иксюз айткан. Татым яшаңызды. Соусап, мен сізін бәріңізгеді ерейман, татым яшаңызды. Дайымды ұрыспаңыз, таласпаңыз, бір ойға келіңіз, ем әрзіні татымлық болсын арамызда. Язушыдың кітапларық оқушылардың замлыққа, халқ адетлерін сақи сақлауға үйретеділер. Оның шығармаларында туған ерге, аталыққа, халыққа алалығын әру сеземіз. Кеше күндіздемей, өз заманыма санаспай, Тахир Ахманбетов ноғай әдебиетімізді өрлендірумен белсенді кәрлейді. Оның үйінде көп еллардың бойында түзген кітапханасы, ноғай тілінде баленші кітапларға ем баспа амалларына айлақта бай. Сондай болып олардың ішінде әлі де баспадан шықпаған кітапларының қол язбаларда сақи сақланадылар. Асан Найманов, Эмир Отевалиев, соң хабарлар. Тенеулерде юртымызды яратушылық визитпен Адыгей Республикасының Россия Язушылар Союзының ағзасы Славяна Бушнева йоқлады. Ем яңышқан кітаплар ақында хабарлады. Толы білдіру алдыда беруде. Славяна Бушнева тарихлық темасына язылған көплеген кітаплардың қысқаяқылар романларының автора болады. Сонымен біргесіне кеспедасымыз Керу Кавказдың мүлетлері Россия халқыларының достылық айқасулар ақында балаларға сымарлап та бәленше кітаплар язады. Оның аты тек Адыгей Республикасында туыл, оның тұсындағы регионларда да кең белгілі. Яңларда язушы Черкес қаласына яңы шыққан кітапларын алып келген еді. Кавказда яшайтаған үш елдас – Таулы Яс, Горик, Орыс Яс, Егорик, Эмқарлы Адем Снежик ақында айрым ярасып кітапларды шығарған. Олар ақында хабар сөйлегі заманда Россия бойынша көплеген түрлі балалар журналларында баспаланадылар. Сондай болып, үш елдасының хабары түрлі мүлетлердің тілдеріне көшіріліп, дүния көргендер ем аудио ертегілер кептеді язылғанлар. Оның қалемінің астынан шыққан хабарлары Маметеке журналының ем Абазашта газетасының бетлерінде де ярық көргендер. Солық үш елдасының хабарының бас геройларын, ярас құршақларды Славяна қалемдасымыз Маметеке журналының яз қалемдасыларына да сауғалаған. Вот я писала книги про Кавказ, вот детские книги. Вот эти книги. Вот книги рассказывают вот историю трех друзей, проживающих на Кавказе. Вот это горский мальчик, да, по прозвищу Борик, вот, русский вот, мальчик, да, Егорик, и Снежик, снежный человечек. Вот. И в этом году вышла уже третья часть, вот «Новые друзья», и в ней будет также рассказано и про ребят из Карачаева-Черкесии, и про нагайцев, и про карачаевцев, то есть... про всех замечательных, вот, про всех, да, замечательных детишек разных национальностей. Вот. И также я написала очень интересную легенду, вот, про Карачаево-Черкесию. И она вышла в финал национальной литературной премии «Писатель года». Вот. Она вошла в эту книгу. Вот книга «Новые легенды». И также я написала стих про Карачаево-Черкесию. Вот, я хотела бы его вам прочитать, если возможно. Из эпоса сошедшие герои с давних времен земли прославляли, ковали силу духа, а в истории о мудрости легенды оставляли. В них облака причуды джинов из древних амфор и кувшинов, папахи, кажутся и тут, народов тайны стерегут. Седой Эльбрус, как горе с города, даль озирает свысока, где скакунами мчится время, скрывая прошлые года. И лед здесь тает на вершинах, бегут потоки чистых рек, питая сочные долины, чтоб жили долго целый век.
а солнце, что скрываясь за хребтами, которые пронзают ночью звезды, теплом окутав вспомнить, заставляя, зачем прекрасным мир был создан. Найдут здесь вдохновение умельцы, и если полюбился этот край, большое пламенное сердце ты Карачаево-Черкесии отдай. Замечательно. Вот такой стих, он вошел вот в эту книгу. Әлбетте, балалар үшін язу еңіл туыл. Міне сол ауыр, ама пайдалы эмманелі борышты өз мойнына алған язушы қалемдасымыз адабиятты сайлаған елін намыслы бардырады. Алдыда Славяна Бушневаман міллет тілерінде соның санында ноғай тілдеді балалар үшін ярқын кітаплар шығарылар деп сенеміз. Асан Найманов, Алек Малхожық, соң хабарлар. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру. Амен сізбен амалласамын, яқшылықпан қалыңыз. Бүгін шілде айының 7-ші күнінде Қарашай Шеркеш Республикасында яйма шуақлы күн. Черкес қаласында кеше ауа 22 градус, күндіз 30 градусқа дейін жетейік. Ноғай районында кеше ауа 23 градус, күндіз 32 градусқа дейін көтерілейік.